Кеш яхшы болсын, бағыл бізім қараушылар. Бүгін бізім студияда қонақты үлімі тарихының кандидаты, Қарашай Шеркеш Республикадың үлімісінің сыйлы әрекетшісі Аминат Құрмансейтова. Аминат, кеш яхшы болсын, сау бол бізім студия келгеніңе. Бүгін бізім кеңесуіміздің бас мәнесі, мұны-мұна күндерде күчік қайнат жыр, тынышлық ақында тоқтас алынғанлы, қол басылғанлы 250 ел болады. Бұл мерекелі елға, бүгінгі бізім яшауға бек келісілі тема. Сол тынышлық ақында қол басу, қайдай тоқтастарға келген, оның мәнесі қайдай болған, міні бүгінгі заманда яшайтан, яс әдемлер, көп затты білмейділер. От соның ақында бізге бастып, соны хабарласаң екен. Сау болыңыз мені бұл студия шақырғаныңызға. Тек түнеуін 10 июльде 250 ел толды Балғар ауылда, күчік қайнатшы деген ауылда қол басқан бірінші орыс-түрк соғыс құтылғанына. Бұл орыс-түрк соғысы басланған 1769 елді, 10 июльде, еске сапан 21 июльде тоқтас алынған тұншылық келісу хатқа қол басылғаны. Бұл соғыс затқа басланған. Бұл 250 ел артта. Міне, сосы бізім Киру Кавказда яшаған Ноғайлдың яшау қайды болған. Елбетте, біз 100 ел артта болған затты да яқшы етіп бүгінгі күнде білмейміз. Міне, сөйлі Қарашай Шеркеш Ноғай елде яшағаннар, олар Закубани деп айтылған. Қобан судың сол яғасында яшаймыз біз. Ені сол яғасында яшаған халқыларға, Ноғайға, Абазаға, Қабартыларға болсын, басқа мүлет болсын, оларға закубанцы деп айтылған. Бізде бүгінгі күнде мұнда яшайтан Ноғайлар сол неге кіреміз, тарапқа кіреміз. Қобан судың оң яғында яшаған Ноғайлар, олар бізім мұны сөйлеуі бес тау, таудың төңірегінде яшаған, мұны деп қарасақ, көп Ноғай ауылар күміс судың жоғарынан деңізге барып құйылғышы, ерлерге күмі Ноғай деп айтылған, бірерлер айтады 40 ауыл болын деп, бірерлер айтады 66 ауыл болын деп, мұны сол ауылдан бізге белгілі болып тұры күмі Ноғай ауылар, ол мұны Қанғыл ауыл, соңерде Қырым-Ереевка бар, алдың Султановқа болған Султан ауыл, сонды басқа ауылларда болған. Сол тарапта яшаған Ноғайлар, олар Правобережный қобанда яшалған деп саналған, Бештауы Кумскина ғайтсы деп айтылған оларға. Олар орыс патшадың тарабында яшағанлар. Сол ерлерді о заманда е болып орыс патша сылап тұрған. Орыс патша иесі болған. Сол ерлерді орыс патша болған. Қабарты болса, олар орыс патшадың еріне кірмегендер, ордың жоғар тұрған осетиндерді кірмегендер. Аяғында ордың тарихы икон. Сон үшін, әр бір адам да қауға болса, қайсы үкіметте, қауға да өзінің керек затын, өзіні керек мәселе шешпеге шалсады. Орыс патша болса, ол шыққысы кеген, иесі рүгісі кеген, Қара деңізде, Азау деңізде, Қырымды басвамаға керек болған. Міне, Керу Кавказ, Керу Күнбатар Кавказ ерін басып алмаға шалысқан. Неге десе, оннан ариағында Қырым, и о заманда Кавказ беттенде, Қырым беттенде. Қара деңіздің яғасы орысларға бөлек, орыс кемелер
Ежик қара деңізден бойында, оннан шыраяқлар Босфор Дарданеллыдан неге, Средиземное море, өзімендегі Ақдениз деп айтқанлар, сөйледі түркілермен біліп, Средиземное море, Ақдениз дейділер. Сонады болған әл, но ол ерлерде қара деңізде кең билеген, басып алған түрк патшалық. Оға порты деп айтқанлар, отаман порты деп айтқанлар. Ну, түркілер онда ие болғанлар. Ол аз болса, бәленше өмір Қырым ханлығы да бойсынған түрк патшалық. Ноғайлар икон соғыс болып Еділсудың бойынан кеткенде, кішкей ноғай арда, бара тұра, олар да Қырым ханлыққа бойсынғанлар. Соларды кубуын, соншы мына ерде, бізім сөйле яшайтан ер, Закубанье, Қобансудың сол яғыда, соларды кубуын. Со 74-ші илда қол басылып, тыншылық деп, тоқтас алынған заманда, бізім мене сөйле яшайтаған ноғайлар, оннан алдын 70-ші илда, өзлері тілеп, Бұржақ ноғай, Етса ноғай тілеп, Қобансудың төменіне еемін, Қобансудың төменіне от, міне, Таманбетте донға юықлап, міне, Донской қазақларға юықлап, олар келгеннер, соларға, сол келісумен, мұнда Қырымда халқыларды, Қырымда өзімінде ноғайда Қырым татарда яшаған, мұнда яшаған ноғайларды, біздің қасымызда яшаған абазаларды, не Ресейден де, түрк патшалықтан да еркінлік алған, олар өз алдына бір халық деп, бір қауым деп тоқтас алынған. Анарға да, наларға да бойсынмайды деп. Тек ол әлбетте түрк патшалық Қырымды да ойықсы кей ойық, Керу Кавказды да ойықсы кей ойық. Ем оннан соңда бір 40-50 елдің бойында бұй ерлер үшін талас қауға барған. Еміні бүгінгі заманда да айтамыз, бізде бір сөзде бар, Қырым үшін ноғай қырылған деп, не десе, қайырды да болған ноғай үшін соғысқанар бізім ноғайлар, ама бүгінгі күнде біз мұны есімізге алмаға керек, біз сол еларда ноғай халқы үшінен бек күшлі, сыйлы, абырайлы мұрзалар саясатта, Россия өкметінің саясатында бек жоғары дережеде тұрғанлар, бек сыйлы болғанлар. Ем олардың тұқымлары бүгінгі дейінде бізім тарихте белгілі болған. Ем сенің мұны икон тарихке кіргізген үлісің, не десе сен о мұрзалардың бізім едігеден басылап, олардың саулай мұны яшау затларын, не деп айтып, генеалогический древасын, олардың өркінлерінің тамырларынан алып, мұны бүгінгі вақытқа дейім, олардың тарихте еткен ызларын көрсеткөсін. Ем мұны бүгінде сондай бір тұқымақында хабарлаяқ боларсың бізге. Бүгін сол 250 ел болады, сон күчік қайнатыр келісу қат түзілгені, татымлық қат деп айтылады оға. Сонан себеп 1769 елда қауға басланғанда, тап сол ел Мұса Мырзадың ұлының баласын, ноғайлар ұнық дейділер, орыслар ғынук дейділер, оныңын баласын пристав етіп, қабартыға салғанлар. О, бірінші Керу Кавказда ашылған приставства болады. Қабартыларды бойсындырақ болып, оларға приставства ашадылар. Олар Ресей патшалықтың негізінде
солардын өкмөт бүйрүгү менен жашатайакшын. Эм сайлап сотакым аскерчилердин, офицерлердин ичинен сону акелип саладылар. Эм бунун маанеси бар. Сол Дмитрий Васильевич Тоган. Тоганов, Туганов, он тухма, Тоганов, прежде Таганов деп жазылады. Но манеси Тоганов, не десең, он өзін жазған хатларына қол бала салады, Дмитрий Васильевич Тоганов деп. Ол белгілі Керу Кавказда аты абырайы болған Муса Мырзадың тудығы. Муса Мырза, ол Султан ауылда яшаған. Сол оспетте, советте. О заманда олар әліде орыс патшаға бойсынғандар. Эм Кавказ соғысларда қиынлық болса, егер яу құрсап алса Кавказдың яшаушыларын, олар ант етіп, біз патшады сыйлап көріп, біліп тұрақпыз деп, қол басып, ант еткендер, қол басқандар, бірерлер өзлерінің баспалары болған, қол басақтың орнына баспасын басқан. Хатқа, ем олардың сөзін беркеткен үшін, орыс әскершілер мында Кавказ линияда слегендер олардың балаларын, кішке яс балаларын алған. Иконлерді алайық. Әлі де яс балалардарған. Аманат етіп. Аше аманат деп, соғырды аманат етіп, аманат о залух, аманат етіп, со яс балаларды алған. Ем, егер мырзалар, ну, ғай босын, Шеркеша ваза қарашайлар бұғай оның ішінде, Асатин, Ингуш, Шешен, басқалар болса да лезгендер, дарыгендер, бексосқандар, лезгендер, бексосқандар. Солардың сөзді бұссалар антыларын. Олар балады обычно кезерде тұрған ол балалар. Өз алдына орыстар сақылап, орыстар қарап үстіргіндер. Егер аталары сөзді антты бұссалар, олар оны Ресейге ебергенлер, бірерлерді Харьковқа. Атақлы, сыйы, абырайлы князьлердің баларын жібергендер Петербургқа, и оқымаға түсіргендер кадетский корпусқа. Ансон олардан олар орыс патшадың бек халал әскершілері деп өстіріп, қауаға жібергендер. Олар шведский қауаға да барғандар, мына Кавказ қауаға да келгендер. Көтер біргесеклер тілмаш болып сілегендер, штабта сілегендер, соғысларда қарысқандар. Сон етіп құрланғанлар тап сондай болып, 1736 жылда Муса Мырзадың адамлары өзіде ямағаты саулай, оға бойсынған құлылары, затлары құрсауға түскенде, яда өлмей керек көтесінде қырақлар, яда орыс патша ант етіп, әше бойсынғыман деп қалмай керек. Со заманда Муса Мырза бойсынғыман әше деп ант етіп, қағытқа қол несін баспасын салып, со ұлының баласы Қазбулат болнаты соны береді аманат етіп орыс патшаға. Олар оны кетіп кезлерге, со аманатта тұрған балаларға, онда саулай Кавказдың балалары тұрған, құрын оғайларды күту, со аталары аманат еткен әр балалар, кішкейлер, 7-8-9 ясында сонды кішкей балаларды алғандар, негізінен оларды тәрбиелеп, орыс етпе дінге шоқындырмаға, орыс етпеге кішкей балаларды ойланғанын түрлендірмеге еңіл. Сонда әкеткендер. Тек 6 жыл кеткеннен соң, оннан соң. Керу Кавказ фронтында, линияда
әль аусатты, орсылардың әлі осал болған заманда, орсылардың құрсауын бұзып, Муса Мырза өзінің адамларын алатты, Закубанияға келеді. Қоған судың сол яғына, міне бізім тұратан жерлерге келеді. Ем оны білгенде, оның несін, баласын, қаз болатты, кезлерден ивередлер Санкт-Петербургқа, саладылар кадетский корпусқа, осы кадетский корпуста оқиды, оға бір манақты христиан дінің негізінде өстірсін, үйолансын деп, оны бір адамға оға беркітеділі бір манақты, осы оны қарайдылар, басқа яқтан ары өтіп орысша оқытадылар, ансон сүйті-сүйті біраз ұжы үйкен болында, со кадетский корпусты оқып, науы паручик болып шығады. Паручик бергенде Астраханда ұзымында военный гарнизон тұрған, сонда барады, бара тұра наға капитанға несін береділерді дережесін, ем қалмықлардың ісілеріне көшіреділер. Мынауы көз салып тұрады қалмықларға. Ал ендігі мына Кавказ қауғамында соғыс болып түркілермен орыслар бар 1769-жы міне қауғадың басы бек қауқы заман анда мына ерлерде көп болып үйіріліп мына ерлерде дана бештау күмі ноғайлардың арасында несінде қабартылардың арасында абазалардың осетиндердің нелердің міне Киру Кавказда болған мұсылманның арасында зыласып Турк Султан адамлар үйреді, орысларға бойсынмаңыз, орыслармен қауға етіңіз, бізім яғымыз болыңыз деп сонады заманда орыслар ойланатты, енді приставства етпей керек қабартыда, и оларға институт государственного управления орыс патшалықта қайдай болған, тамам сондай қабартыда түзбей керек деп, сонда саладарды, сон еңі көнетіп, пристав етіп саладылар Муса Мырзадың қаз болатын. Ем со заманда айтады салғаның манелерінде де язады. Саламыз сыйлы Муса Мырзадың баласын дейді. Неге десең, олардың Муса Мырзалардың сыйы абырайы Керу Кавказда күшлі дейді. Ол өзінің адамлары, таңған адамлары да бар, юғы еткен адамлары да бар, деді. Ол ару бізге демеу болақ, қабартыларды бойсын тұрып тұрсты баға, деді. Сонман, соны үйтіп, сағанар Муса Мырзадың қаз болатын. Тек ол анда Санкт-Петербургта тұрғанда балалай, оны орыс шоқындырғанлар, ол христиан дінің алған, Емінің атында, атасының атында түрлендіріп, қаз болаттың орына Дмитрий болыны. Ем атасының тұқымында бір Василий деп жазғандарын, наставник болыным, соғаны манақтың аты болыным, заты болса да Дмитрий Васильевич болған. Но ол Ноғай Мырза кенін, Ноғай Мырза болып тұрған. Ногайский князден де ауыстырғайық. Тап сондай болып, мене Орақ Мырзалардың тудықларда, оларда үксіз қағанда орыслар өстіріп, шоқындырып, неткенде де орыс князді бәзіқтенде, «Йоқ, мен ата-бабаларым Ноғай князь, мен Ногайский князь Ураковты бәзіліқпан» деп, ода ауыстырмағана айық. Сондай инат балаларда болғанлар, естілерінде бедейінде Ноғайдан екенін сақылағанларда болғанлар. Тап сонадай, Дмитрий Васильевич де пристав қабартының приставы болған. Қайтып, оның бақтысы соңында қайтып түзілген балалары болған ма, оның тудықлары нелері, оның елін алып балғанларым? Біз мұнда тарихте өтіп мұны бір ерде көп затты деп үйіліп тұрмайды. Оны кезлерден Санкт-Петербурға көшірген сөз үшін Даниял Кадриязов тапқан еді. Менде ондай зат еуғады. Зарема Кипкеева
о баладын атасы, аты мусульман аты қаз болат болған тапқан. А мен боса, М.А. Даниил Кадырниязов, он әйелінің ақында тапқан хаты бар. Ол міне Москвада архив древних актов, соннан тапқан. Есейген заманда, ол полковник, пристав, қабартын пристав он полковник болған. Со заманда ол хат язады Екатерина, екінші Екатерина. Тілейді, мен 1769 жылдан бері мында құлық еттім пристав болып, сөйле есейгемен, қаруым жоқ, а менім қайым ерлерім, затларым, нелерім жоқ, а менім 5 балам бар, оларды мен қайтсемде асырама керекпен, сон үшін тілеймен, сізді көшіріңіз мені комендант етіп маздокқа деп. Әне со заманда оны көшіреділер маздокқа, пьесімен, баласымен. Емолында өлгіші маздокта комендант болып, ісілеген, есейгенде үлген, ем оға маздокқа көшкенде дәрежесін көтергенлер, о генерал-полковник болын. Сол дәрежеде сыйыман, со орыс патшаға қызмет қылып, сау яшауын. Әлбетте, оның балаларын затын яшауын, біз білмейміз, олар қыз балалар болған, ер балалар болған. Но егер олардың аталары орыс әскерде, қызмет қылған болса, әлбетте, оның зауытлары, фабрикалары, нелері, банкілері болға ұқты, ер балалары оларда сөйтіп, еште орыс патшаға қызмет қылған болыр. Орыс тарихте Муса Мырзадың тудығы қаз болады. Ансоң Дмитрий Васильевич атман белгілі болын орыс тарихта. Икон ызын еткен салған қосымыда икон болған. Ол аз болса, мене тоған Мырзалардың ақында көп кере Иса Капаевта язады, Баленче книгасында язылған, мене Орағалин книгасында язылған, Исаман сөйлеме боляқсыз. Оннан соң тудықлар, Муса Мырзадың тудықлары, сол тұқымнан шыққан адамлар қайдайды, Исаман растсаңыз айтар. Оны басыққа бізде Майя Булгарова топонимлерді, затларды тергегенде, о Муса Тоғановлардың атлары топоним болып, бізім яшайтан ерлерде міне Керу Кавказда осын, ол аз болса түрікті болсын, қайтып сақланған, қайсы кепте, зат ода ашықтан ашық айтады. Ну, сөз үшін, кімді қарағанда Муса Мырзадың асылын, мына кітапты да язады кім, не деп, ақлафлардан шыққан тоған мұрзалар, ақлафлар орақ мұрзалардан шыққан деп. Міне деп айтқан заманда, мен де бұрынғы Ноғай мұрзалардың асыл язбалары бар, мен деп қарадым. О заманда орақшы болса, мен мұнда язғандай көргенім, сізді састырғым кемейді. Ендігі нәді болады әші. Едгеден бізде Салай Ноғай мұрзалардың асыл язбалары кетеді. Едгеден басланады. Едгеде. Міне Едгеден туған Нұрадин мұрза, Нұрадин мұрзадан тұрған туған Ақас мұрза, оннан туған Беймұса, Беймұсадан Алшығар мұрза туған, оннан Орақ мұрза туған, оннан Тоған мұрза туған. А ендігі тіп тура мына 18-ші өмірдің басында яшаған Мұса мұрзадың асыл язбасын, оны архивлерден іздемей керек. Міне сөйле, Тоғановлар да бар, бізде Тоғановлар да бар, архивте көпілері Тағанов деп язылады. Но олар барсы де, асыл язбалары кетеді, көтесте олар Тоған мырза, Тоған, Тоған деп басқалана таған манесі затқы болады. Не
Олардың аты тұқымы араб әліппемен жазылған. Араб әліппемен вау деген әріп вау деппін деп. Етіледі, ол жазылады араб әліппеде. Бірер сөздерде о болып оқылады. А бірер сөздерде у сөз болады. Соның үшін анда тілмашылар отырғандар орыс писарьлар. Біреу о деп көшірген, біреу у деп көшірген, міне сөйле деп қарасақта, например, қыпшақлар бізде Купчаковлы болынар, Усуновлар бізде Исуновлар болынар, Қоңғыратлар Қоңғырат болынар. Но сөйтіп анда тілмашылар дұрыс оны орыс әріпке язып білмеген себеп болған, қаппа қасқан бар затты. Осын үшін болған. Но сол орыс патшаға қызмет қылған сол Кавказ соғыс заманларында Қары Мұса Мырзадың тудықлары туы. Міне сол сиырлерде яшаған мырзалар 19-шы өмірдің басында яшаған, не соғыс еткен Закавказьеде капитан Тоғанов. Ол көпкере орыс офицерлерге де демеу өткен, соғысларда да болған, олар ішінде жоғары дәрежеге тиесілі болып медальді затта алған. Но олар капитан Тоғановты айырып айтқым келеді. Орыс офицерлердің ішінде сілеген басқа Тоған мырзалар да болған. Нұнауын мен айырып айтқым келеді. Атын айта алмаймын, неге десең капитан не барлады. Капитан егерского полка Тоғанов, командир батальона, воевал под командованием генерал-майора Лазарева в Закавказье теперь. Олардың көбісінің атлары тұқымлары бар, атлары айтылмайды. Даже бірінші буквалар әріплері де салынмай беріледі. Оны тавяқ үшін, оны көмекке үшін, ну, көп қазбаға керек. А бізде ондай амал жоқ. Соны айтқым келеді, Грузияды Ресей патшалығына қосқан заманда манифест жазылады орыс тілде. Сол манифестті грузин тіліне де аударғандар, армян тіліне де аударғандар. Сол заманда, сол уақытта, сол тарапта, грузин Закавказьеде мұсылманлар да көп яшаған, соның арасында түрік тілі мұсылманлар яшаған. Соның үшін түрік тілінде де, түркте енді де не түрецкий язык, ана ортақ бұрынғы түркі тілінде де хат жазылған. Сол заманда солардың арасында сол капитан Тоғанов бәленше тіл білген. Оны бас деп манифестті армян кілсе де ванг деп айтылған армян кілсе де грузинша, армянша оқып естіреділер де. Соңында капитан Тоғановқа 24 қазақ салып, янына сақлаушы етіп, нау аттың үстіне мініп, сол Тифлистің саулай орамларын кезіп, грузин, армян, литературный түркі тілінде сол орыс патшаның манифестін оқып, естіріп шығады. Бұл зат көрсетеді, бұл Ноғай мырзаның білімлігін, ақыл балығын, икон адам болған, потому что бізде үйренгендер айтпа сөйледілер. А, ол көшпелі халқы зат біледі. О, олар ұрсыста соғыста үйренгендер ол зат біледі деп. Ұрсыста соғыста білген Ноғай халқ көп ерлерде болған, көп ерлерді көрген, көп халқылармен танысқан. Сонда тілді үйренгендер, оқып жазыпты үйренгендер, білімде алғанлар, соның үшін Ноғайдың тарихы да, культурасы да жоғар болғаны. Еміне бұл кісіге мен есетіп айттамын. Оннан басқа, мұнда орыслар бұл ерлерді билеп алақтан алдын, өзлеріне ерлі халқылардан яғызлеген. Соның үшін мұны біз еске алама болақ біз, мене 100 жыл артта болған затты. Тихий Дон Шолохова. Шолохов Бірбек
ұста көркіс деді, айелді қызылға, аққа айел бөлін көл. Бір аданас, ақлар үшін болған? Аше, ақ болады, бір еуі қызыл болады. Үкіншіке Кавказ соғыс заманларда да, міне Кавказ халқылардың арасында екі аданас бөлінген заманда болған. Бірерлер соғысқан орыс патшасын, басқалар орыс патша бойсынмай, олар Қырым хан яғында неткендер. А міне орысқа да, Қырым ханға да бойсынға маңын айықлар, орыс патша неткендер. Олар ойланғанлар, біз сөйле Қырымбетке яғылсақ, Қырым хан қайыр деді Қырымда, а біз үйіміз дедіміз, біз оны көріктетіміз, біз ой еркінімізге яшақпыз деп. Алданғанлар сөйледі? Олар кейін яшаған халқылар, міне бұл Кавказ елді яшаңыр, соның арасында біз машин оғайда кейін далаларда өз басына е сұрып яшаған халқын оғайлар, тап сондай бұл біздің қоңғысыларды Шеркей Шабаза болсын, Осетин болсын зат, оларды өзлеріне, өз басыларына е болып, өз яшасы келгенлер. Әлбетті сол ноғай мұрзалардың арасында да қаруы күші біраз қолайы ару яшаған ноғайлардың арасында да орыс патшаға яқ болғандар да бар. Сөз үшін мына соғыста Капыл крепость, бізде ноғайда крепостьға қала, городқа шахар дейді, Шәрбек деген атлар да бар бізде, соны неден етіп. Мен қайым ноғайша беркітпе деп айтылса, түсінті ноғайша дай көреймін өзімге көре. Қала деп айтады. Қапылды сағандар түркілер. Ене соғы қауға барғанда, соғы 1769-74 жылларда ноғайлар орысыларға демеу өтіп, орысыларман соғысып, соғы қапылды алмаға да демеу болып, оспетті қауғат келдер. Сөз үшін мені Азов соғысы болғанда, битва за Азов, Петр I, о заманда ноғайлардың бірге есегі Азов үшін, біз онда Азов ноғайларға шығам, олар Азовды өзлерінен алдырмақ үшін, оны қоршалағанлар, ноғайлардың арасында да шыққан адамлар, орыслар яғы болып, Петр I-дің яғы болып, Азов үшін тағасқан. И Азовды алмаға деме өткен орыс әскерге ноғай, и ноғайлардың арқасыман алғанлар Азовды деп дебрауға фиясады. Сол заманда, сол ауыр елларда Кавказ соғысу елларда, қауғай елларда Кавказдың адамлары екіге бөлінгенлер. Бірерлері бойсынғыларға ең, Түрк Султанға да, Қырым ханға да, олар ойланғанлар, біз өзіміздің басымызға ие болып, еркін яшақпыз мұнда қалсақ деп. А басқалар аңдағандар, біз орыс патшаны жеңгелектіміз деп, бірақтан, а бірақтан ұйтқанда затлар көп болған. Маллары, мүлкілері, ақшалары, затлар көп болған адамдар күшілі аққа тартқанлар, жығылғанлар. Сон үшін, мына соңғы 5 жылда мен Керу Кавказда яшаған ноғайлар әлін бұрынғы шатламаларға көрі тергеймін. Қауғады термегенмеге бек ауыр, бек көңілді біз атаған жерлерде бар. Но басқа ерден қарағанда сөйлігі әлде бізім ноғай Ресейден айырылмай керек тұғын. Не десең, яқшы яман елларды өтсікті, со қиынлы бұрынғы елларды. Әлігі заманда ноғайлар әрбір ерде оқуы да бар, білімі де бар, ісі де бар. Со біртен болып Ресейдің адамларыман бір әйелде яшаймыз, барамыз дейін ерге бараламыз, келеміз дейін ерлерге келеміз. Но кені болса да тарихты мұтпай керек тұл, тарихтың үйренмейі керек, тұпақ болмай керек. Яманға, яқшыға, анаға, наға тыңламай, ноғайға қазат егіді. Мүне сөйлігі заманда
ноғайға ару, игі, біздің артымызда қалақ нестелерге де, балаларға да, затларға да игі. Егер біз Ресейдің бір адамы болып, халқы болып, Ресеймен бір болсақ. Сосы бүгінгі вақытта, сосы болы атырған затлар тез арада құтылсын деп, біздің ясар үйлеріне қайтсынар деп. Тек сол садақында тілейміз, кешегізді тілейміз, не десі солардың арасында. Бізімді еуқ әдемлерімізді бар, таныс әдемлерімізді бар. Бізім халқ, сөлігі заманда аз санлы халқ, бізге әр баладың басы бағалы. Соның үшін біз сол затты ойланмаға керек, біз сау бол бүгін. Бектерен мәнелі темады біз көтердік. Ол зат ақында әлді еште қабарларымыз деп ойланамын бүгінгі сосы. Бізім яс әдемлер көп затларды білмейділер. Өкінішке көп затты оқымайдылар. Мұны сосындай сіздей тарихшілерден, нелерден сол мұны. Бірінші қолдан, бірінші мұны білген, оқыған әдемлердің атынан айтылған зат, еште олардың еслерінде қалар. Оларды бір затларға үйретір, түз елға да салар деп сенеміз. Емі сол зат үшін икон разылығымызды білдіреміз. Бағалы телеқалаушылар, бүгін біздің студияда қонақта тарих ілмілерінің кандидаты Аминат Құрманесетова болды. Яқшылықпен қалыңыз.